на Киреку өңірінде, на Павлодар мемлекеттік педагогикалық институтының іргесінде біз Алтай мұрасы атты экспедициямыздың кезекті бір қорытындысын жасап жатырмыз. Үлкен шаруа атқарылды бұл экспедиция барысында. Өзіміздің Қазақтың шырайлы жерлерінде бірсыпыра араладық. Соның ішінде Астана, Қарқаралы, атақты Құнанбай мешіті, одан әрі қарай Шыңғыстау өңірі сияқты жерлерде болдық. Шыңғыстау өңірінен Семей, Семейден Алтай өңіріне қарай, Барнауылға қарай өтіп, Таулы Алтайға бардық. Бұл енді үлкен бір шаруалар атқарылды бұл жерде. Біріншіден біз Алтайдың қазақ өркениетіндегі орнын анықтауға күш салдық. Өзімізге де бұл экспедиция қатты әсер етті, көп ой пікірлер алып қайттық. Болашақта іргелі монографияларға жүк болатындай сондай бір көзқарас түйіндері бар бұл экспедицияның нәтижесінде. Біздің енді мына Орхон Енисей мұрасында да оған дейінгі жазба ескерткіштерде Алтай жөнінде көп айтылады, ал енді жалпы мына ұлы дала өркениетіндегі Алтайдың орны әлі де анықталмаған. Бұл жағынан біздің экспедициямыз ұланғайыр атқарды. Соның ішінде мәселен мына Таулы Алтайдың жан жағынан бәрінен қазақ өзіміздің қандастарымыз мекендейтінін бәріміз де білеміз ғой, бірақ мына әсіресе мына теріскей өңірдегі мына Қошағаш қазақтары, Жүзатыр қазақтары, Барнауыл қазақтары әлі де зерттеле қойған жоқ этнографиялық тарихи тұрғыдан. Әсіресе мына Алтай қазақтары менен алтайлықтар, теленгіттер, төлеңгіттер жөніндегі байланыс, екеуінің ара қатынасы, осы жолы мен өз басым көп ой түйіп қайттым. Әсіресе ана төлеңгіт музейіне барған уақытындағы ана көкөрудегі қазақ этнографиясымен салыстыруға сұранып тұр көп мәселелер, және төлеңгіт этнографиясы арқылы қазақ этнографиясын қазақ тарихымен қосып отырып, біз ғұн дәуіріне қарай тереңдеуімізге болады. Мен осындай үлкен шарулар тындырылды. Сосын жолай мына Барнауыл музейі, Таулы Алтай өлкесінің орталық музейі, сондағы ғалымдармен пікірлесу бізге үлкен мағлұмат та берді, жақсы жаңа тың көзқарастарға да жол салды. Алтай өңірінде қазба жұмыстары жүргізіліп жатыр. Көбінесе мына орыс археологтары, Барнаул археологтары жұмыс жасайды. Ол жер Новосибир археологтары, этнографтар аздап қатысады. Бірақ енді мына Алтай өңірінде көрдіңіз бе? Біздің адамзат тарихының ең көне дәуірлерінен бастап кешегі 18-ші ғасырға дейінгі ескерткіштер қабат-қабат, қатпар-қатпар болып жатыр. Оны бір-бірімен жалғасты ашу керек. Өйткені бұл өркениеттер бір-бірімен байланысты өркениеттер. Мәселен, түріктер аспаннан түсе қалған жоқ қой. Олар ғұн өркениетінің жемісі. Ғұн өркениеті де аспаннан түсе қалған жоқ. Олар сақ скиф өркениетінің жемісі. Мұны осы екі ортадағы байланысты байқау керек. Сосын мына қазақ этносы кейде өзге археологтардан, өзге ұлттың археологтарынан естіп қалам, кейде бір тарихшыларынан, қазақтар сол 17-18 ғасырда ғана Алтайға қарай келді ғой деген сияқты әңгімелерді, Абылай заманында келді ғой деген сияқты. Ал енді сонда ана біздің ана түркі өркениетімен байланысымыз, ана сынтастарымен байланысымыз, ана пазырық өркениетімен байланысымыз қайда қалады? Қайда қалды? Біз солардың ұрпақтарымыз ғой. Біз мына антропологиялық жағынан да сол нәсілдердің ұрпағымыз.